Saylau eldiktiñ emtihanı belgili kalamger Sawıtbek Abdurahmanovtıñ sözi. Saylau atawlı jaña özgerislerge talpındırat. El tağdırın şeşuge aralasu jawapkerşiligi degen bolatın. Rasında majlis pen maslihat saylauında halıq asa belsendi. Bul belsendilik Kazakstan halkının jañaruğa sözben emes, ispen umtılısının belgisindey. Armısızdar, Ümittin tağı bir kulatan attı. Bugün Kazakstanlıktar parlament majlisimen maslihattar deputattarın tañdaydı. Saylau, söz baylau, halıq elimizdin sayasi elumettik turguda əli de bolsa jañgıra tüsuin kalaydı. Saylau aldı ügüt nasihat kezinde menmin halkım mağan sengin degen kandidattar köp boldı. Kaysı amanat arkalatuğa layıqtı bugün belgili boladı. Сәтті сәйкестік, Наурыз келді, жер әлем жаңарып жатыр. Қазақстанда жаңару үрдісінде көш көлікті болсын дейді жетісулық шаруалар. Сайлауға айтпала қожалығының өкілдері түйелермен келді. Бас түйенің аты береке. Елге жерге бақ береке тілеген азаматтар сайлау учаскесіне әндете жетті. Наурыз деген жыл басының жаңаруы ғой барлық жағында. Жаңаруы не қосылып бізді мына сайлауға да қатысып отырмыз. Өйткені елде де жақсы жаңарышылықтар болады деп ойлаймыз, сенеміз. Қазақстандықтардың үміті ақталсын дейміз. Әлі уақыты әрқайсының жақсарсын дейміз. Қазақстан алға. Алғашқылар қатарында Жетісу облысының әкімі де сайлау учаскесіне келді. Бейбіт Исабаев тұрғылықты жеріне сәйкес нөмір 389-шы сайлау учаскесінде тіркелген. Көппен бірге бюллетен толтырып, өз таңдауын жасады. Бүгін мен өзімнің конституциялық құқымды пайдаланып, өзімнің сайлау учаскеме келіп, өзім жүрегім қалаған саяси партияға және жекелеген кандидаттарға өзім дауысымды бердім. Мен сол арқылы өзімнің дауысымды біздің Қазақстанның ертеңгі болашағы үшін, ертеңгі біздің жастарымыздың, ұрпақтарымыздың болашағы үшін өзім дауысымды бердім деп ойлаймын. Әлияш Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында сайлаушылар легі үздіксіз, жасыратыны жоқ, дені аға буын өкілдері. Өз таңдауымды жасадым, жастарға дауыс бердім. Енді үлкен біз сияқты адамдардың бәрі тыныш қана өзінің зейнетақысын алып үйде ғана отырғанын қалаймын. Өзім де қызмет істеген адаммын, сондықтан мына жаңа Қазақстанда жаңалық болсын, жастарға жол ашайық, жаңа Қазақстан өркендей берейік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Талдықорған қаласы бойынша 59 сайлау учаскесі жұмыс жасап жатыр. Олардың 5-еуі жабық режимде. Жалпы облыс орталығында 130765 сайлаушы тіркелген. Тұрғындар таңнан белсенділік танытып жатыр. Азаматтық жауапкершілік жасқа қарамайды. Талдықорғандық Абызғарт Ысқақ Құсайыныптың тірлігі айғақ. Жас күнінен саяси сауатты қария бүгінде 100 жасқа толды. Қауқарлы күнінде сайлаудан қалып көрмепті. Бұл жолы берік ұстанымын қатырлеген ұрпақтары өздері аялап әкеліпті. Ғасыр жасаған жеңіс сарбазы сайлау барысын ақ батасымен құтайтты. Жастар да белсенді. Джиу-джитсудан Азия чемпиондары Санат пен Саматта сайлаудан қалған жоқ. Бірі алдын ала тиісті қағаз алып, жарыс қаттанды, сол жақтан дауыс береді. Ал егіздің сыңары жаттығуға дейін өз мектебіне келіп кетті. Сайлау учаскесі де осында. Елімізге жаңа тұлғалар керек, әрі спортқа деген жанашыр адамдар керек. Енді жаңа Қазақстан демекші, өз таңдауымыз өзіміз қолымызда, бауырым екеуміз өзіміздің дауысымызды бердік. Біз жастар Қазақстанның жаңаша дамығанын қалаймыз. Аймақта барлығы 458 сайлау учаскесі бар. 443 мыңнан астам адам дауыс беру құқығына ие. Жетісулықтар ел үшін, мемлекет үшін шешуші сәттерде қашанда ауыз бірлік танытатын. Бұл жолы да белсенділігі жоғары. Сайлауға баруға құлықтарына құбылған ауа райы да әсер етер емес. Үлкен кіші игі тілекпен үздіксіз дауыс беріп жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Ержан Дүйсен, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы.